Астана қаласының білім басқармасы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында мектеп оқушыларының жазғы демалысын ұйымдастыруға 77 миллион теңге бөлді. Бұл қаражат есебінен балалар жазғы лагерге барып, өлке тану тақырыбын зерттейді. Оқушылар мектепте алған білімін тәжірибе жүзінде қолдануы үшін Астана маңында өлке тану лагері ашылып, түрлі шаралар ұйымдастырылмақ. Қазірдің өзінде бұл бағдарламаға қатысуға 30 мың бала жолдама алды. Елорданың әрбір мектебінде 15 оқушыдан тұратын арнайы топ жасақталған. Ал келер жылы туризм және өлке тану орталығы жасөспірімдерге арналған этно ауыл ашуды көздеп отыр. Мұнда балалар киіз үйде тұрып, қазақ халқының әдет-ғұрпымен танысуға мүмкіндік алады. Қытайға оқуға кеткен қазақ жастары алаяқтардың арбауына түсіп жатыр. Қазір Қытайда шетелдік студенттерге қызмет көрсететін компаниялар көп. Олардың арасында алаяқтықпен айналысатындар да аз емес екен. Бірінші жылы тегін грантқа түсіреміз деп, ақшаларын жинап алады да, келесі жылы ізім-ғайым жоқ болады. Алаяқтарға алданған жастар тек Қазақстан ғана емес, Орталық Азиядағы бірнеше мемлекеттің студенттері бар. Алдағы 5 жылда Қытай Қазақстан студенттеріне берілетін грант санын 200-ге дейін арттырады. Қазір шығыс көршімізде білім алып жатқан 14 мыңға жуық студенттің 1100-і тегін оқиды. Елбасы қазақ тіліне аударылған үздік оқулықтарды биыл білім беру бағдарламасына енгізуді тапсырды. Енді қазақ балалары кәсіпкерлік, экономика, психология, философия сынды салаларға арналған құнды туындыларды ана тілінде оқи алады. Биыл қазақ тіліне аударылған 18 оқулықтың әрқайсысы 10 мың данамен жарық көреді. Әлемдік деңгейдегі үздік кітаптар көптеген жоғарғы оқу орындарының білім беру процесінде кеңінен қолданылады. Олардың мемлекеттік тілге тәржімалануы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында атқарылған жұмыстардың тиімді нәтижесі. Алдағы уақытта оқулықтар оқу орындарына таратылып, электронды нұсқалары енгізіледі.